ұрыспай бір күн тыныш жатқанға болмайды екен. Өткендегі соңғы айғай-шудан кейін екіге бөлініп атсыздар ма? Біздің қазаққа сүмірейіп тұрғандар ұнайды, соларды бір қолдағысы кеп, ана қой терісін жамылған қасқыр дейді ғой, ол сүмірейіп жүріп, үндемегеннен үйде бәле шығады деп сүмірейіп жүріп, талай адамды қанға қысап жүргенмен шаруасы жоқ та. Ойбай, ырыспала, сен кімсің? Үйтіп халықты басынба деп, біліп аңдашы. Бірінші, мен лақтырған таяғымды дұрыстап алдыма кеп бере алмайсыңдар. Не деп бұлжырап атсыңдар? Ана TikTokта, Facebookта менің құрметті де құрметсіз еркектекте сіңілілерім. Сендер мен даже сөйлеспейді екен бар ғой, менің уровенім емессіңдер. Не деген менмендік айналайын ұрып тұрған. Так, 5 жыл алдын рекламасын жасатып, сол уақытта пайдаланып, қазір әйтеуір курс жасайын деп, ойбай халық кім десе шулап атыр дегенде ырыспала деп, жоқ оның ақшасы керек болып атыр маған дейтіндеріңіз бар ма? Апқаңыздар құрсын берем. Тиынға тісін сындыратын адам емеспін, білесіздер оны. Жүр! Сен малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы дейді ғой. Сол ақша көрініп тұрма көздеріңе, алыңдаршы, заба уже бар ғой. Көрлерің ақ бітсіңдер, аңдаршы, бәрін берем. Сұраңдар, 5 жыл алдым, 4 жыл алдым, 3 жыл алдым, қайсыңда, нелерің ақ бітті менде. Жүр, топ-топ чеш, ойбай, аяқ киім чеш. Ойбай, біз массаждан келатырмыз емден. Мына өткендегі соңғы жағдай бар ғой, Көксудағанда бір қыз 11 класс оқиды да. 9 адамнан 5.000 теңгеден жинап алғанда, алдап, ырыспаланың конкурсынан өттіңдер деп. Соны барып мен іздеп, тауып, алдына барып, айтып тұрсам, сен емеге бақырасың дейді да. Бармай тұрып телефонда айттым ғой мен. Әкесіне звондадым. Әкесі не деді десеңші маған? Шешесі кейіндер, кім болсаңдар, обыңдар, білгендерін істеп аңдар деп мен шешемнен боқтады. Қызына звондасаң блокқа тығып тастаған. Шешесіне звондасаң бәжіл дейді. Мен қызым ондай емес, мен қызым ондай нәрсе істемейді деп ше. Оның кейін барып заңға салып, ананың ісі дәлелденгеннен кейін сүмірейіп кеп тұрғанын көріп тұрсыздар ғой сіздер. Мен оған дейінгілерін бықсытып, сқастып салған жоқпын. Білмейсің ба, ұқпайсың ба, ана жерде болып жатқан нәрсені білмейсің ба, қысасыз бір жеріңді оттамай. Дұрыс па? Қазір мынау елдің ақшасын 30 жасында 30 миллиардтап құртып атқандар шығып атыр ғой. Бүкіл Инстаграм, TikTok, телевизия қайсысын ашсаң да сол телеарнада. Не дейді, тамшыда тама-тама тас жарады, тау қопарып ағатын тасқындарда кішкентай тамшылардан басталады деп. Кез келген нәрсе кішкентай нәрседен басталады. Бүгін біреудің 5.000 теңгесін алды ма, ертең біреудің 10.000 алады. Арғы күні 50.000, одан кейін 100.000, сөйтіп миллионға, миллиардқа жалғасады. Қайта рахмет айтыңдар дер кезінде тоқтағанына. Қаншама блогердің атынан сізге жазып айтып жатыр ғой, ана әншінің атынан 100.000 теңге ұттыңыз, 5.000 теңге комиссия салдыңыз деп. Біреу басына ұртқысы келмейді ғой. Құп кетіңдер, шар кімге салдыңдар, содан алыңдар дейді. Өзіңді дәлелдеп ақтап шықсаң, тағы сен кінәлісің да. Забы.